Армысыздар, ардақты ағайын. Жұмыскерлердің мүдделерін, құқықтарын қорғау, еңбек дауларының, еңбек жанжалдарының алдын алу кәсіподақтардың басты міндеттерінің бірі. Осы орайда Атырау облысында кәсіподақтардың атқарып жатқан жұмысымен танысу үшін бүгінгі ой түйін бағдарламасында Атырау облысы кәсіподақтар бірлестігі төрағасының орынбасары Еділ Сәрсенғалиұлы Ұзақбаймен әңгімелесеміз. Ассалаумағалейкум, Еділ Сәрсенғалиұлы. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Атырау облысында еңбек дауларының алдын алуда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Кәсіподақтар мен жұмысшылар ешқашан әлеуметтік шиеленістердің себепшісі болып көрген емес. Қазақта сөз бар ғой, жел тұрмаса, шөптің басы қозғалмайды демекші, еңбек даулары жұмысшылар құқықтарының бұзылуынан немесе табыстарына байланысты жағдайлардан туындайды. Расымен де соңғы жылдары азық-түлік тауарлар бағаларының өсуімен көптеген азаматтардың тапқан табыстары отбасының асырауына жетпей келеді. Екінші жағынан азаматтар кейбір мемлекеттік органдар қолданатын статистикалық наразылықтар білдіруде. Мысалы, Атырау облысы бойынша орташа еңбекақы мөлшері 506.314 теңге болса, ондай ақшаны барлығы таба бермейді. Сондықтан азаматтардың еңбекақы мәселесіне қатысты жағдайларға мұқият қарауымыз керек. Біздің бірлескен мүдделеріміз осы жағдайда, яғни жұмысшылардың табыс деңгейінің төмендеуіне назар аударып, ұжымдық даулардың туындауын күтпей, еңбекақы мөлшерін арттыру үшін жұмыс жасау. Енді бүгінгі таңда Атырау облысында 76.400-ге жуық кәсіподақтар мүшесі бар. Оларға 15 салалық кәсіподақтар қызмет етеді. Аумақтық кәсіподақ бірлестігі болған соң, кәсіподақтардың қызметін үйлестіру, жұмысшылардың мәселесін шешуге, келіссөздер жүргізуге көмектесеміз. Осы ретте осы жылы қандай келіссөздерге қол жеткізілді кәсіподақтардың араласуымен? Бір мысал келтіріп өтсеңіз. Мысал ретінде айта кеткен жөн, өңірімізде теңіз жобасында қызмет көрсететін Еуесіз Суппорт сервис компаниясында 2015 жылдан бастап 6 жыл қатарынан еңбекақы мәселесі көтеріліп келді. Жыл сайын наразылықтар туындап тұрды. Компанияда 600-700 еңбек ететін көлік жүргізушілері еңбек инспекциясына, әкімдікке, кәсіподаққа арыздарын жолдап, бірнеше керен облыстық үшжақты комиссияда қаралған болды. Мысалы, бір талаптардың бірін айта кетсек, сол уақытта жаңадан жұмыстан қабылданған жұмысшыға еңбекақы мөлшері 80 мың болса, 10 жыл жасайтын адамға 150 мың теңге төленіп тұрды. Еңбекақы төлеуде алалаушылықтар да болды. Кейбір жүргізушілердің еңбекақысы 250 мың теңгеге жақындап жетті. Сол сәттен бастап әр қызметкердің еңбекақы мөлшерін анықтау жұмыстары жүргізіле бастады кәсіподақ тарапынан. Компанияның еңбекақы мөлшерін анықтай келе жүйесіне ақы төлеу жүйесі бар ғой, соған талдау жасалды. Бірнеше керен келіссөздер жүргізілді. Келіссөздер жүргізу барысында 3 мәрте компания басшылығы ауысты. Оның барлығы келіссөздерге жүргізуге кедергі болады. Оны қайтадан жүргізуге тура келді. Сол кәсіби деңгейде жүргізген келіссөздеріміз арқылы бірнеше жетістіктерге қол жеткізілген болатын. Тараптардың еңбек жағдайлары еленіп, жұмысшыларға ақы төлеу жаңа жүйесі қабылданды. Қызметкерлерге еңбекақы 10%-дан бастап 90%-ға дейін көтерілген жағдайлар болды. Енді бұл жерде аса көңіл бөлінетін жер еңбек заңнамасы мен ұжымдық шартта еңбекақының индекстеу тәртібін енгізуді құқық ретінде берілген.
Ал біздің сол компанияға келген ұсыныс бойынша ұжымдық шартта пайыздық мөлшерлемен емес, банағы индекстеу тәртібін енгіздік. Мысалға, жыл аяғында жұмыс беруші өкілдері еңбек ұжымымен кездесуді ұйымдастырып, келер жылда еңбекақыны қаншаға көтере алатындығын хабарлап, келіссөздер жүргізеді. Ал жұмысшылар өз тарапынан ұсыныстарын айтады. Осындай тұрғыда екі ортада диалог орнайды. Тараптар ой пікірлермен алмасады. Мүмкін болса, басқа да көкейтесті мәселелер көтеріліп, шешімдердің табылуына мүмкіншілік береді. Енді бақуатты кәсіпорын болу үшін лайықты еңбек жағдайларын жасау керек. Бір-біріне деген сыйластық қалыптасу енді өз қолымызда екенін дәлелдедік. Енді алдымен қос тараптың бітімгершілікке деген ниет болу керек. Осы орайда Еділ Сәрсенғалиұлы, енді Атырау жері мұнайлы өңір, еліміздің экономикалық бір қуатты көздері орналасқан жер, аймақ. Осы орайда көбінесе шетелдік инвесторлар, жұмыс берушілердің басым бөлігі, солай ғой енді, мұнай өндіретін компаниялар. Келіссөздер барысында сол жердің кәсіподақ өкілдері сіздерге алдын ала осындай бір өзекті мәселелер болған кезде хабарлап отырады ғой, сіздер шетелдік жұмыс берушілермен келіссөздерді қандай деңгейде жүргізесіздер? Жаңа өзіңіздің сөзіңізге қарай айтып отқаным, түсіністік болу қажет бұл жерде, солай ғой енді. Өз қызметімізде бағанағы келіссөздер жүргізгенде еңбек дауын шешуге мемлекет органдарды араластырмауға тырысамыз. Бағанағы кәсіподақ, жергілікті кәсіподақтар, бастауыш кәсіподақ төрағалары бар, салалық кәсіподақтардың өкілдері бар. Соларымыз бәріміз бірлесіп, ең алдымен жұмысшылармен сөйлесеміз, одан кейін жұмыс берушілермен сөйлесеміз, бағанағы түскен ақпаратты талдау жасап, таразыға қоямыз. Содан кейін енді кейбір кәсіпорындарда мысалға қаржылық жағдай болмай қалады. Расымен де енді көрсетеді, бізде осындай, биылғы табысымыз осындай. Бізде тек қана мысалы көтерер жеріміз 5%, 10%, кейбірге көтере алмаймыз деп айтады. Біздер енді оны жұмысшыларға түсіндіріп айтамыз. Қалай мәселені шешуге болады. Мысалы, қазіргі таңда Қазтехмұнайсервис деген компаниясы бар. Кешеден бері келіссөздерді жүргізудеміз. Еділ Сәрсенғалиұлы, олардың талаптары қандай қазір? Бағанағы еңбекақыны 30%-ға көтеру талап етіп отыр. Алайда жұмыс беруші биыл қазіргі таңда 1 қыркүйектен бастап біздер 10%-ға көтере аламыз. Ал жылдың аяғында жаңа тендерді ұтып алғаннан кейін біздер оны кейін қарастырамыз деп айтылды. Енді осыны бізде қазір жұмысшыларға түсіндіруіміз керек. Оларды бағанағы бітімгершілікке келу керек. Енді 40-на шыдап 41-не де шыдаймыз ғой. Соған енді 4 ай бағанағы 10%-мен алып, келесі жылы тағы да көтеруге мүмкіншілік туындайды деп екі жақты оңтайлы шешім қабылдауына көмектесудеміз. Мысалы, былтырғы жылы облысымыз 5 еңбек дауы туындау ықтимал компанияларда келіссөздерге араласқан болатынбыз. Осы 35 компанияда барлық дауларды шешіп, қазіргі таңда ол компаниялар жақсы жұмыс жасауда. Енді бағанағы бизнестің қоғам алдындағы жауапкершілігі менің жеке пікірім ғой енді. Ең алдымен өз функцияларын орындау керек. Экономиканы дамытумен айналысу керек. Жаңа жұмыс орындарын ашу керек. Еңбек өнімділігін арттыру керек. Қазіргі нарықтық экономиканың моторы мемлекет емес, бизнес болып табылатынын түсінуіміз керек. Бизнеске әрқашанда қаржылық ресурстар жеткізіледі, аз болады. Біздің елімізде еңбек жанжалдарының басым бөлігі қарапайым құқықтық сауаттық нәтижесінде пайда болады. Мысалы, жұмысқа орналасу, немесе жұмыстан босату, жалақы, демалыс. Көптеген адамдар әлеуметтік әріптестіктің біліммен дағдыларына ие емес. Жұмыс берушілермен кәсіби диалог жүргізе алмайды. Әрбір жұмысшы өз құқығын қорғап, соңына дейін
баруға батылдық таба бермейді. Адамдар банағы жұмыс орнынан айырылып қалам да деп қорқады, және жұмыс берушімен айтысқысы келмейді. Сондықтан да біздер оларды кәсіподақ құруға шақырамыз. Өздеріңіз құқықтарыңызды қорғай алмаса, кәсіподақ сіздің қолдаушыңыз болады. Сондықтан да осындай түсіндіру жұмыстары кеңінен жүруде. Жалпы бұл жерде еңбек ұжымдарына жаңа кәсіподақтың рөлін айтып жатырсыз. Сонымен қатар бастауыш кәсіподақ ұйымының төрағаларына да оқыту түсіндіру жұмыстарын тұрақты жүргізіп отырасыздар ғой. Әрине, бұл біздің басты міндеттеріміз. Былтырғы жылы мысалға 3000-нан астам кәсіподақ мүшелері оқытылды. Ал бастауыш кәсіподақ төрағалары бұл міндетті жыл сайын өздерінің, енді бізде 666 бастауыш кәсіподақ ұйымы бар ғой. Олардың барлығы да жыл сайын келіссөздер жүргізу, банағы еңбек заңнамасының негіздеріне түсіндіру жұмыстары міндетті түрде жүргізіледі. Енді мына қазіргі таңда Атырау облысында қанша кәсіпорында еңбекақы бойынша берешек бар? Осы бағытта әлеуметтік әріптестермен қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бүгінгі таңда тек қана кәсіпорында ғана банағы азын шоғын берешек бар. Ол берешекке жоспар жасалынып, еңбек инспекциясының бақылауында тұр. Сондықтан да банкрот деген болады, сондай үйінде берешектер қалыптасқан. Оның барлығы түбі міндетті төленеді. Рахмет. Енді мына өндірістік жарақаттануды азайту мақсатында кәсіпорындарға барған кезде түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырасыздар. Жалпы мына жұмыс берушімен қауіпсіз еңбек жағдайларын қамтамасыз ету жөнінде қандай жұмыстар атқарылып жатыр, сол туралы айтып өтсеңіз. Айтып оқытуға, еңбекпен келіссөздер жүргізуді үйретеміз. Сонымен қатар банағы әлеуметтік серіктестікте құқықтық мәдениетті, келіссөздер процесін жүргізу мәдениеті, оны қалыптастыруды назар аударамыз. Енді сонымен қатар еңбек қауіпсіздігінің де мәдениетінде қалыптастырудамыз, әрі қарай жалғастырудамыз. Енді қазіргі айтпай кетейік, былтырғы жылы, 2021 жылы 49 жазатайым оқиға тіркелген еңбек инспекциясының мәліметі бойынша. Енді соның көбісі банағы 16-сы құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық негізіндегі кәсіпорындар. 17 жұмысшы ауыр жарақат алған. Енді биылғы жылы 21 кәсіпорында орын алған. Ең көбісі қайтадан банағы айта кететін 10 құрылыс компаниясында орын алуда. Биыл енді 12 адам зардап шегіп, 4 адам қайтыс болды. Енді бұлай айта кетсек, еңбек инспекциясы тек ауыр жарақаттануға мониторинг жасайды. Ал статистика департаменті мәліметіне жүгінетін болса, 2021 жылы облыста жалпы 84 өндірістік жарақаттану орын алған. Көресіз ғой, негізі банағы кішігірім, банағы жеңіл жарақаттану, олар еңбек инспекциясы есепке алмағасын назардан тыс қалады. Сондықтан да енді біздер негізінде облыстық 3 жақты комиссияның отырысында ұсыныс бердік. Өңіріміздегі ірі Елмұнайгаз, ТШО, Инсвязи сияқты тапсырыс берушілер өздерінің мердігерлер құрылыс компанияларында еңбек қауіпсіздігі мен еңбекті қорғау шаралар кешенін тексеруді ұйымдастыруды, бақылау жұмыстарды күшейтуді ұсындық. Енді мынандай жағдайлар болады. Бір компания ТШО-ның мердігер болып табылады. Сол компанияда қауіпсіздік инструктаж дейді ғой, соны өткен кезде тек қана журналға қол қойып кетеді. Шын мәнінде ол кісі инструктаж өтпейді. Осындай олқылықтардың негізінде, бұзушылықтардың негізінде, яғни банағы жазатайым оқиғалар, өндірістік жарақаттанулар алады. Енді соңғы кезде қазіргі таңда біздер кәсіби аурулар дейді ғой. Сол кәсіби аурулардың
алдын алу жұмыстарын жүргізудеміз. Мысалы көптеген адамдар өздерінің ауруларын жасырады, бәрі отбасы асыраушысы болғандықтан дәрігерге қаралмайды, бірнеше келген анағыдай анам ауру күшейгеннен кейін барып дәрігерге қаралады, оның барлығы енді түрінде жұмыс берушінің немесе сақтандыру компаниясынан төлем ақыларға мүмкіндік түрде жояды. Мысалы ретінде айта кетсек, 5 жыл бойы бір азамат бұрын Сайпен компаниясынан инвалид болып қалды. Мүгедектік алып, содан ешқандай төлем ақы алынған жоқ. Сондықтан осыған біздер ол кісіге көмектесіп, Ақтөбеде орналасқан бағанағы ғылыми зерттеу институтына жолықтырып, содан өзім бағанағы қорытындысын алып, еңбек инспекциясына арыз жолдап, тексеру ұйымдастырып, қазіргі таңда ол кісі өзінің бұрынғы алып отырған еңбек ақысын мөлшерінен 35% көлемінде өтемақысын алып отыр. Яғни мүгедектік болған еді, бірақ ол төлемақы жыл сайын бағанағы индекстеледі. Осындай азаматтарға да көмегіміз тиіп отыр. Көп рахмет, Еділ Сәрсенғайұлы, бүгінгі сұхбатыңызға. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Еңбек адамының мүддесін қорғаудағы қызметтеріңіз арта берсін. Құрметті көрермендер, бүгін біздің эфирімізде Атырау облыстық кәсіподақтар орталығы төрағасының орынбасары Еділ Сәрсенғалиұлы Ұзақбай болды. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.